кейде адамдар түспенен былай ғой мынандай нәрсе қарабасты дейтін нәрсе бар ғой өзіміздің қазақтың кең тілінде айтқан кезде бір нәрсе бастырады адам бастырылады деп бір қорқыныш сезім ояна алмайды не калимаға тілін келтіре алмайды оянғаннан кейін не түсіне өң екен білмейді бірақ оны кәдімгідей бастырған нәрсені көрген сезінеді бұл қандай жағдайда болады және ол болмау үшін не нәрсе жасау керек адам адам баласын субхан аллах тағала жаратты субхан аллах тағалаға жаратқан кейін өзінің дінін жіберді намаз оқы деді құран оқы деді ораза ұста деді зекет бер деді қажылыққа бар деді осы исламның бес тірегін ұстаған адам және де таза жүрген адам намазды бес уақыт жаңағы ұсыл дәретін аласың жаңағы намазға дәрет аласың и алланың алдында не істейсің алланы көріп тұрғандай жаңағы намаз оқисың және тазалық болады онда тазалық болған уақытта жаңағы не болады алланың біздің рухымыз таза болады рух таза болады және де біз лас жерде жүретін болсақ жаңағы қайталап айтып кеттім жаман жағдайда жүретін болсақ жаңағы біз бастырыламыз өйткені жаңағы шайтандар жаңағы әсер етеді бастырылып кейде ұйықтай алмай жаңағы біреулер қуып келеатқан сияқты болып жаңағы тауға шығып барасаң шыға алмай сол жүгіріп бара жүгіре алмай сондай күйге жетесің енді алла тағала мақсат жалғастыра ғой жаңа бастырылғанда адам бір физически бір не сезінеді өйткені адам өзі біліп жатады деп айтып отырсыз ғой жаңағы біліп атады үстіне біреу отырып алған сияқты сезінеді соны сонный паралич деп айтады екен жаңағындай ұйқы кезіндегі сал аха сал болып қалу сал болу ол бір бірнеше бір секунд қана болуы мүмкін немесе бірнеше минут бірақ ол бір ұзаққа созылған иә бір ұзаққа созылғандай шыға алмай шыға алмайсың ғой сол бұл жерде бір адамға бір ескерту сияқты ма екен енді қалай болғанда да бұның бұндай жаңағыдай ұйқы салы деген нәрседен адамдардың жаңағыдай медицинада да бір белгілі бір дәрі бір немесе бір нәрселер шыққан жоқ бұған қарсы иә бұған бұның алдын алудың бұған тек қана адам қалай болғанда да дұғасын оқып жүру керек дәретін алып жүру керек жаңағы фалақ нас дұғаларын оқып иә немесе бақара сүресіндегі аятул курси әмәна расул аяттары бар бақараның соңғы екі сүресі иә соңғы екі аяты немесе аятул курси деген аяты бар соны оқығанда адам үйінде мысалы кеш азанға шейін сәл ғана сізден үзіліс сұрайын